Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Мерейлі отбасы ұлттық байқауының облыстық кезеңінің қорытындысы жарияланды. Биыл республикалық додада аймағымыздың намысын кімдер қорғайтын болады? Орталық Қазақстанның демалыс орындары ерекше. Тұмса табиғат пен көкпен ұштасқан көл ақпараттық турға қатысушыларды ерекше қызықтырды. Шалғайда жатқан Шөптікөл ауылына 80 жыл. 200-ге жуық тұрғыны бар елді мекеннің мерейтойына арнамыздың тілшілері куә болып қайтты. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Қаламызда мерейлі отбасы ұлттық байқауының жеңімпаздары мен жүлдегерлерін марапаттау салтанаты өтті. Биыл аймақтық іріктеудің жеңімпазы болып, жезқазғандық Мерамовтар көпбалалы отбасысы танылды. Оразалы ақсақал мен Есенгүл әжейдің 9 баласы, 22 немересі мен 15 шөбересі бар. Ең жарқын патриоттық акцияның негізгі мақсаты отбасылық құндылықтарды арттыру болып табылады. Байқаудың бекітілген ережесіне сай аймақтық кезеңнің жеңімпазы интерактивті дауыс беру арқылы анықталды. Бұндай іріктеу еліміздің барлық өңірлерінде де өткізілуде. Биыл облысымыз бойынша байқауға қатысуға 225 отбасыдан өтініш келіп түскен. Қазақ әулеттерімен қатар олардың қатарында 19 өзге ұлт жанұялары мен көпұлтты отбасылар да бар. Отбасы кез келген мемлекеттің тірегі, берік негізі, рухани діңгегі. Бұл адам баласы үшін қасиетті, қастерлі ұғым. Елге, жерге деген сүйіспеншілік барлық асыл қасиеттен жанұядан басталады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев отбасында адам бойындағы асыл қасиеттер жарқырай көрініп қалыптасады. Отанға деген ыстық сезім жақындарына, туған туысқандарына деген сүйіспеншіліктен басталады деп жанұялық құндылықтарды нығайтуға ерекше көңіл аударып келеді. Биыл аймақтық іріктеудің жеңімпазы болып жезқазғандық Мерамовтар көпбалалы отбасы танылды. Бұл әулеттің үлкендері талай жыл металлургия саласында еңбек еткен. Отбасы мүшелерінің жалпы еңбек өтілі 447 жыл. Оразалы ақсақал отбасылық бақыттың құпиясы өзара сыйластық пен махаббатта екендігін айтады. Жеңімпаз отбасыға шипажай демалыс орнына жолдама мен құрмет грамотасы табыс етілді. Демалыстан келгеннен кейін Мерамовтар әулеті қыркүйек айында өтетін байқаудың республикалық кезеңіне дайындықтарын бастамақ. Отбасы қиындығы да қызығы да өте мол дүние ғой. Соның бәріне төзу керек, шыдау керек, адал еңбек ету керек. Сонда осындай қуанышқа жеткізеді адал еңбек. Қарапайым сіз біздің арқасында, бірімізді біріміз сыйлаудың арқасында осындай мерейлі тойға жеттік. Биыл үшінші мәрте ұйымдастырылып отырған мерейлі отбасы ұлттық байқауы бүгінде халық арасына танымалдылыққа ие болды. Шара адамгершілік құндылықтарды қайта жаңғыртуға, отбасы мәртебесін көтеруге бағытталған. Салтанатты жиын барысында аймағымызда байқау талаптарына сай келетін отбасылардың көп екендігі де айтылды. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Астана күні мерекесіне дайындық қарқынды жүріп жатыр. Шаһар басшылығы орталық саябақта келушілердің көңіл көтеру үшін барлық жағдайларды қарастырып жатыр. Биыл мерекелік шаралар аясында жастар арасында қазақ халқының терең тарихи мәдени құндылықтарын насихаттауға басымдылық беріліп отыр. Келесі бейнесюжетте толығырақ. Көпшіліктің талғамынан шығып жастардың қызығушылығын оятқан киіз үй лайв жобасы биыл да ұйымдастырылатын болады. Қалалық әкімдік аталмыш шараны өткізуге жастар ресурстық орталығына қолдау көрсетіп отыр. Биыл жобаның ауқымы ұлғайып, Астана күніне орайластырылып отыр. Ұйымдастырушылар қазақ халқының тарихи мәдени құндылықтарын насихаттап, ұлтаралық татулық пен ынтымақтастықты нығайтуды мақсат еткен. Іс-шара осы Қарағанды қаласының орталық мәдениет және демалыс саябағында өткелі жатыр. Қазіргі таңда өздеріңіз көріп отырғандай киіз үй құрастырылды. Қаламыздың орталық саябағында қала тұрғындарын көптеген тосынсый күтеді. Мұнда «Менің Астанамның тарихы» атты фото кептіру шарасы өтеді. Бұдан бөлек кез келген қала тұрғыны қолөнер шеберлері мен ұсталарын тегін шеберлік сабақтарына қатысып, қолдан жасалған бұйымдарды сатып ала алады. Ал спортты жанына серік еткендер ұлттық спорт түрлерінен өз бақтарын сынайтын болады. Тағы бір айта кетерлігі, туған күндері 5-ші, 6-ша, 7-ші шілде күндеріне тұспа-тұс келетін кез келген қарағандылық саябақта тегін атпен серуендей алады.
Алмас Мұсабек, Жасылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жазғы демалыс маусымы жалғасуда. Тілшілер мен туристік компаниялардың өкілдері өңіріміздің курорттық орындарын бағдарлап қайтты. Ақсораң тауына саяхат және Балқаш көлінің жағасындағы қонақ үйлердегі демалыс туралы алдағы репортажда. Ақпараттық турға қатысушылардың алғашқы қадамы Сарыарқаның кіндігі болған Ақтоғайдың Ақсораңынан басталды. Қызыларай ауылы маңында орналасқан орталық Қазақстанның ең биік нүктесі болып саналатын тау жотасында әулие үңгірі бар. Киелі жерге табан тигендер әулие үңгіріне барады. Алайда оған жету оңай емес. Себебі тау жолы тек жаяу жүргіншілерге ғана арналған. Сондықтан саяхаттауды жақсы көретіндер үшін үңгірге дейін 4 шақырым қашықтықты жүріп өту керек болды. Саяхатшылар тобы құрғақ бұталар мен тастарды пайдаланды. Қолдан көпір жасап, өзендерден де өтті. Екі күн ішінде Ақтоғай ауданы, Қызыларай қорықшаға, Бектау ата қорықшасына міне қазір осында маршруттармен өтіп, және Балқаш көлі маңайындағы туристік объектілерге осындай арнайы ақпараттық тур өткіздік. Бұл іс-шараның негізгі мақсаты біздің өңірдің туристік әлеуетін адамдарға және туристік ұйымдарға көрсету және осы өңірлерге туристерді тарту мақсаты болып табылады осы шараны. Саяхаттың екінші күні Балқаш және Приозерск қалаларындағы курорттық демалыс аймақтарында жалғасты. Бұл жердегі туристік кешендер жайлылығы да әртүрлі деңгейде. Онда эконом-класстан бастап жоғарғы сападағы бөлмелер де бар. Демалыс аймағына келген әрбір адам өзіне жанға жайлы бөлме таңдай алады. Мы открыты для всех отдыхающих, не только республики. Біздің емдеу сауықтыру орталығы қазақстандықтарды ғана емес шетелдіктерді де қабылдайды. Кешен 120 орынға арналған. Мұндағы емдеу сауықтыру бөлімі біздің мақтанышымыз. Аталмыш кешеннің негізгі қызмет түрлері сумен емдеу, көмір қышқылы ванналары, ингаляция, лазеротерапия, гелиотерапия, массаж, акупунктура, жылумен емдеу тағы басқалары. Приозерск қаласынан 4 шақырым жерде Қазақстан Республикасы президенті істері басқармасының медициналық орталығы Балқаш емдеу сауықтыру кешені бар. Бұл орталық тыныс алу жолдары, жүрек тамырлары, неврологиялық сүйек бұлшықеттерінің зәр шығару жүйесінің ауруларына шалдыққан жандарды емдеуге арналған. Мұнда физиотерапия, емдік физкультура, диеталық тамақтандыру қарастырылған. Сондай-ақ қонақтар үшін мейрамхана, кітапхана, 150 орынға есептелген киноконцерт залы, балалардың ойын алаңы, диско-бар, караоке, бильярд, шағын кинозал, интернет-кафе де бар. Осылайша еліміздегі демалыс орындары шетелдегі курорттарға баламалы таңдау бола алады. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Еліміздің бұрынғы денсаулық сақтау министрі Салидат Қайырбекова туған жері Қарағанды облысы Киевка елді мекенінде жерленеді. Естеріңізге сала кетейік, ұлттық медицина холдингі акционерлік қоғамдастығының басқарма төрайымы 3 шілде күні дүниеден өткен болатын. Біраз уақыт бұрын Салидат Зекенқызы инсульт алып, нейрохирургия бөлімінде емделіп жатқан. Мезгілсіз дүниеден өтпегенде Салидат Қайырбекова 1 тамыз күні 55 жасқа толар еді. Экс-вице-министрдің денесі ертең 5 шілде күні сағат 11-де Киевка ауылында жер қойнына тапсырылады. Өзге де жаңалықтар жөнінде Қарағандыда 3 жүкті әйелдің алаяқтық іспен айналысқаны анықталды. Жалған құжаттардың көмек арқылы олар 1 миллион теңге көлемінде болашақ сәбилеріне берілетін бір мезгілдік өтемақыға ие болған. Жалған құжаттар тізімін жасауға ортақ таныстар көмектескен. 25 жастағы қарағандылық тұрғын оларға ғаламтордан тапқан ақпарат арқылы фирманың кірістері туралы жалған анықтама жасауды ұсынған.
Мемлекеттік өтемақы төлеу орталығының мамандары жалған құжаттардан күдіктенбес үшін тіпті жүкті әйелдердің әлеуметтік және зейнетақы төлемдерінде ай сайын уақытында, бірақ көп мөлшермен аударып отырған. Тапсырылған құжаттар мен барлық төлемақылардың толығымен болуы орталық мамандарының еш күмәнін тудырмаған. Сондықтан әрбір әйелге босанғанға дейінгі берілетін бір мезгілдік өтемақы ретінде 1 миллионнан берген. Алайда алаяқтық іс мемлекеттік өтемақы төлеу орталығының мамандары ішкі тексерісі барысында анықталған. Октябрьским районным судом города Караганды рассмотрено. Караганды қалалық Октябрь аудандық сотында қала тұрғынына қатысты қылмыстық іс қаралды. Тергеу барысында үш жүкті әйел мемлекеттен ұрлаған ақшаны қайтарып беріп, жасаған істеріне өкініштерін білдірді. Осыған сәйкес орталық заңгерлері олармен екі тараптық келісімге келді. Ал қылмыстың барлығын ұйымдастырған қарағандылық тұрғынды жазасыз қалмады. Сот төрағасы оны ресми түрде жалған құжаттар жасағаны бойынша кінәлі деп тауып, бір жылға бас бостандығынан айырды. Сондай-ақ ол 80 сағатқа қоғамдық жұмысқа да тартылған. Қарағанды облысында 4 жасар баланы көршісінің иті талады. Сарағаш елді мекенінде байлаусыз бос жүрген ит бүлдіршінді ауыр жаралаған. Балаға тісін салған ит жібермей қойған. Айғайды естіген көршісі итті таяқпен ұрып, қуып жіберген. Оқиға орнына келіп жеткен дәрігерлер баланы Приозерск елді мекеніндегі орталық ауруханаға жеткізді. Тексеру барысында бүлдіршіннің арқасына, жоғарғы төс клеткаларына зақым келген анықталды. Иттің иесі баланың анасына полиция қызметкерлеріне арыз жазбауға көндіріп, барлық шығынды өзі көтеретінін айтқан. 4 жасар бүлдіршінге басқа қандай физикалық және психикалық зақым келгені анықталып жатыр. Ребенок Сәрсенбай Нұртас Нұржанұлы. Бүлдіршіннің есімі Сәрсенбай Нұртас Нұржанұлы. 2012 жылдың 27 желтоқсанында туылған. Бейбітшілік көшесінде тұрады. 28 маусым күні сағат 22:35-те жедел жәрдеммен жеткізілді. Жараны залалсыздандырдық. Жарасы қатты, тереңде емес. Тек иттің құтыру ауруына қарсы екпе ектік. Хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Облыс орталығынан Шалғайда орналасқан Шөптікөл ауылының 80 жылдығы кең көлемде аталып өтілді. Ауыл жастары мен тұрғындары бір адамдай бас қосып, дүбірлетіп той өткізді. 200-ге жуық халқы бар шағын ауыл тұрғындары тойды өз қаражаттарына ұйымдастырған. Ауыл күніне арналған думанды тойда біздің арнамыздың да тілшілері болып қайтты. Ауыл күніне арналған той қазақы салттан таймай ән күймен ашылды. Балқантау өңірінің әншілерінен құралған ансамбль жыр шашумен халыққа мерекелік көңіл күй сыйлады. Салтанаттың жалғасы ұлттық спорт түрлерінен өткізілген сайыс қоласты. Қазақша күрес пен аламан бәйге көпшіліктің арқасын қыздырып, тойдың көркін кіргізді. Сонымен қатар футбол мен волейболдан көршілес ауылдар арасында өз ара жарыс өтті. Спорттық сайыстардың жеңімпаздарына қомақты көлемде ақшалай сыйлықтар табысталды. Ауыл тұрғындарын мерекемен 300 тобының әншілері де құттықтап қайтты. Кеш соңында тойдың өтуіне ұйытқы болған ауыл азаматтарына шапан жабылды. Ұйымдастырушылар игі бастаманы жылдағы дәстүрге айналдыруды ойға алып отыр. Дүбірлі думанның соңы мерекелік от шашумен аяқталды. Асыл Қайыр қызы Жақсылық Нұртаев, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығына кезек берейік. Қарағандылық Шахтер ел чемпионатының 19-шы турында Тараз құрамасынан есе жіберді. Кездесу 0-1 есебімен аяқталды. Кеншілер ұжымы осы жеңілістен кейін үздік алтылықтың қатарына ену мүмкіндіктерінен айырылды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Ойынның алғашқы сәттерінде кеншілер құрамасы қауіпті шабуылдар жасағанмен еш нәтиже болмады. Матчтың 34-ші минутында Егор Шацкий қорғаған қақпан дәл көздеген Мане өзінің тағы бір супер голын соғып, сұрмергендігімен танылды. Осы жеңісімен Тараз құрамасы турнирлік кестеде соңғы орыннан 13 ұпаймен 11-ші орынға көтерілді. Шахтердің бас бапкері Йозеф Вукушич қарсылас команда жақсы комбинацияда ойнағандығын айтады. Олар шабуыл мен қорғанысқа жақсы дайындалған екен. Ойынның екінші бөлімінде кеншілер құрамасының ойыншылары қауіпті шабуыл жасап, ойыншыларын ауыстырғанмен де еш нәтиже шықпады. Играли по защите и на контратаке.
Қарсылас команданың дайындығы мықты болды. Олар қарсы шабуыл мен қорғаныс шебі де ұтымды ойнай алды. Ойын өте ауыр болды, себебі қарсыласының қорғанысы мықты. Ақтық доп беруде соққының әлсіз болуынан гол соға алмадық. Қарсыластарымыз біздің қақпаға доп кіргізіп, басым түсті. Шахтер командасы турнирлік кестеде 10-шы орында. Енді кеншілер құрамасы 10-шы шілдеде Шымкенттік Ордабасымен кездесу өткізеді. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, 1-ші Қараған телеарнасы. Және хабарымыздың соңында хабарландыру. Қаламызда тұрғын үйлерге ыстық су беру жұмысы жоспарға сай жүргізіліп жатыр. 30-шы маусымнан бастап су желілеріне ыстық су жіберілді. Бүгінде Майқұдық, Гүлдер 1-2 магистралі мен шаһарымыздың орталық су желісіне ыстық су берілді. Қаламыздың қалған аудандарына ыстық су кезең-кезеңімен берілетін болады. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттардың ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.